Жамшым көктем келіп, табиғат отырып жатыр. Көктем жаңару мезгілі. Бір тал кесен, 10 тал ек деген не мағына білдіреді? Табиғатымызды сақтап қалу үшін бір тал кессең, 10 тал ек деген. Табиғатым, тіршілігім, ырысым, сенсіз менің тарлар тынысым. Биік-биік тауларыңа қарасам, алшаң басып түзеледі жүрісім. Сенсің менің тазалығым, тұнығым. Сенсіз менің үзіледі үмітім. Сен бар жерде жыр тынады көңілге. Сен бар кезде құлшынамын өмірге. О адамзат, аялашы, қорғашы, өзің туып, өзің өскен ортаны. Келе жатыр талай сәби өмірге. Ең болмаса соның жайлы ойлашы. Мен қазақпын, жылқы мінез қайсарлы. Жақсы, жаман айыратын байсалды, туған жерім табиғатым деп бүгін асау тайы бар әлемге жар салды. Ей ағасы, іні мен бауырлар, мен айтатын сөздеріме құлақ сал. Табиғат пен адам егіз емес пе? Өкінесің кетсе егер келмеске. Бар байлығым қоршап тұрған даламды, бау-бақшалар әсем гүлдей қаламда. Қолда бар алтынның қадірін түт, қолдан шығып кеткен соң қайғы жұт. Менің ойым көк аспанды баулады, заңғар-заңғар көк май салды тауларда. Өзіңді өзің ұстап беріп жауларға, көрсоқыр бір күніңе алданба.